қызмет көрсету орталықтары еліміздің саяси интеграциясының нышаны. Мемлекеттің даму сатысы жоғарылаған сайын халықтың сұранысы да арта түспек. Демек, құжат мәселесін реттейтін орталықтардың ашылуы заңды құбылыс. Осындай орталықтар өз жұмысын конституциялық заң мен нарықтық қоғам талаптарына сәйкес адамдарға қолайлы негізде атқарып келеді. Бұл мекеменің қоғам үшін маңызы зор. Себебі оларға бұрын анықтама алу үшін толассыз кезекпен түрлі кабинеттердің табалдырығын тоздыру керек еді. Ең құндысы алтын уақытын сарп еткен жұрт бүгінде халыққа қызмет көрсету орталығы атты нысан арқылы барлық құжатын бірдемде реттейді. На сегодняшний день совершать договора. Қазіргі таңда сатып алу және сату жөніндегі келісім шарттарды халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы шешсе болады. Егер сіз жылжымайтын немесе жылжымалы мүлік алып сатқыңыз келсе, орталыққа саудаланатын дүкеннің төл құжаттарына келесіз. Қызмет құны жұмыстың ауырлығына қарай 8500-12500 теңге аралығын қамтиды. Күн өткен сайын сапалы сервиске қажеттілігі артуда. Әрдайым табысты болу үшін кез келген ұйымның жұмысында клиентке бағдарланушылық бірінші кезекке шығады. Қызмет сапасын бақылау мақсатында азаматтарға арналған үкімет бірқатар механизмдерді әзірледі. Непосредственно в нашем зоне. Біздің орталық қызметіне күніне орта есеппен 1000 адам жүгінеді. Ең көп сұранысқа ие қызмет электрондық цифрлық қолтаңба. Оны онлайн түрінде де алуға болады. Соның өзінде сервисті қажет ететіндердің қарасы қалың. Қазіргі таңда Қостанай облысында осындай орталықтың 24-ті жұмыс істейді, ал қала бойынша 3-і бар. Цифрлық Қазақстан және өзге де мемлекеттік бағдарламалар арқылы халыққа қызмет көрсету орталықтарының жұмысы уақыт өткен сайын жетілдіріліп отырмақ. Ербол Молдасит, Алексей Руденко, Қостанай телеарнасы.